Достар, американский YouTube'ты қолдана отырып, жұмыс жасай отырып, сіздер айына $3000, $5000 қалай табуға болады, сол туралы осы видеоның соңына дейін көрсеттім. Қарасаңыздар, сіздер егер осы видеоны бастан аяқ қарайтын болсаңыздар, сіздерде американский YouTube'дан $3000, $5000 қалай табуға болады, және КНС практика жүзінде сіздерге көрсеттім. Бастан аяқ тек соны қайталап отырсаңыздар болды. Сіздерге бұл өте оңай, қазақша түсіндірдім. Тіпті сіздер ойлайтын шығарсыздар, мен ағылшынша білмеймін, мен сөйлей алмаймын, мен түрімді андай, мындай. Түрдің де керегі жоқ, сөйлеудің де керегі жоқ, сценарий құрастырудың да керегі жоқ. Тек қана осы видеодағы нәрсені бастан аяқ шаг за шагым істеп шығыңыздар, сіздер уже айына $3000, $5000 табатын дәрежеге жететін боласыздар бұйырса. Так что мына видеоны мұқият қараңыздар, бөлісіңіздер, қайталап қараңыздар, түсінбей жазсаңыздар, жайлап секундын азайтып қараңыздар, білесіздер, секундын азайтып қарауға болады, яғни жылдамдығын деген айтқым келіп тұрған нәрсе, жылдамдығын азайтып қарасаңыздар болады. Сөйтіп түсінбеген жерлеріңізді комментарияға жазыңыздар, істеп көріңіздер, әшейін қарай салып тастап кетпеңіздер. Ал егер тастайтын болсаңыздар, онда біраз нәрседен айырып қаласыздар. Так что мынау бүкіл Казнетте, яғни қазақша ютуберлерде болған видео емес, тіпті адамдардың ақылы сабағында да жоқ. Мен сіздерге тегін көрсетіп жатырмын, көріп тұрғандарыңыздай бастан аяқ қайталаңыздар, ал ендеше видеоны көріңіздер. Достар, әдеттегідей ChatGPT-ға кіреміз, оны ChatGPT chat.openai.com сайтына кіреміз, осы тексті жазатын боламыз. Міне көргендеріңіздей бізге мотивациялық 5 нәрсені айтып жатыр. Осыдан біз видео жасайтын боламыз. Осыларды қазір дыбыстайтын боламыз. Ол үшін біз іздемеге, яғни поисққа 11 Labs деп жазамыз. Сол кезде екінші тұрған сайт бар, міне 11labs.io, ішіне кіреміз, регистрация жасаймыз, оң жақтағын басып, Google арқылы тіркелеміз. Осы жерде сіздердің почталарыңыз тіркелген болса, почталарыңыз шығатын болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай gmail.com, соның үстінен басып, кәдімгідей тіркелетін боламыз. Мен үстінен бастым, міне тіркелдім. Енді тіркелгеннен кейін осы жерде бірінші тұрған script 1 деп тұр, бір. Соны тексере аламыз, ол жерде Адам дегенге қоямыз. Дыбысты адамның дауысымен дыбыстайтын боламыз. Ал текст деген жерге әлгі текстімізді жазып, көшіріп қоятын боламыз. Сосын міне дайын генерацияға басамыз. Астындағы сіздерде орысша немесе ағылшынша болуы мүмкін. Міне біздің адамның дауысымен, уже адам деген диктор, былай айтқанда, адамның дауысымен біздің неміз оң жақтағы жүктейді дегенді басып, стрелка төмен қарай. Соны өзіміздің компьютерге pexels.com деген сайтқа барып, өзімізге luxury home деп, осының поискіне жазып, үйді, әдемі жерлерді көшіріп аламыз міне, чтобы осы видеоларды қолданатын боламыз. Тік видеоларды қолданайық, осы видеолардың шетінде үстінен бассаңыздар, скачать деп тұр, соны басып жүктеп аласыздар. Содан кейін сіздер өздеріңіздің телеграмдарыңызға лақтырасыздар да, уже телефондарыңызға әлгі видеоны өткізіп аласыздар. Содан кейін CapCut көшіріп аламыз. Міне мен CapCut көшіріп алғаннан кейін көріп тұрғандарыңызда бірнеше видеолар жүктеп қойдым. Міне CapCut'ты көшіргеннен кейін жүктеп аласыздар кәдімгідей. Сосын телеграмдағы әлгі видеоларымызды қолданатын боламыз. Сіздерде CapCut бар шығар, енді көбіңізде бар. Сосын новый проект, енді ары қарай CapCut'ты бәріңіз білесіздер қалай қолданатын. Жаңағы телеграмнан көшіріп алған видеоларымыз бар. Телефонға өткізген сол видеоларды қолданатын боламыз. Міне каждыйын енді добавить деп басып, каждыйын енді мына жерде білесіздер, енді 5 секунд, 6 секундтан оны бөліп қиып қоятын боламыз, міне көргендеріңізде. Және де бағанағы дыбыс бар ғой, адамның дауысымен дыбысталған. Оны да компьютерға жүктеу арқылы телеграмға лақтырдық. Содан кейін телеграмға лақтырғаннан кейін оны өзімізде ашатын боламыз. Үстінен басып, телеграмда стрелка жоғары қарап тұрғанда басамыз. Осы жерде ешені басамыз, 3 нүкте ең астындағы. Содан кейін ең астында CapCut деп тұрады. Сол CapCut арқылы import audio to CapCut деп тұр. Міне өйстіп ашып аламыз. Міне астындағы тұрған адамның дауысы, жаңа озвучка, былай айтқанда ағылшын тілінде. Соны астынан бастап басына дейін қойып қоямыз, міне көріп тұрғандарыңыздай. Сөйтіп каждый видеоға сәйкес қылып жасаймыз. Міне 9-да 16 қылып шортсқа дайындаймыз. Мына машина келе жатыр, міне қазір видеоның результаты соңғы жағына дайын болады. Әр видеоны біз 5-6 секундтан қиып әдемі ыңғайлы қылып қойған болатынбыз. Міне көргендеріңіздей мына үйдің де видеосын
біздер уже бүйтіп үлкейтеміз, міне қараңыздар. Екі жағынан тартып, әдемі жерлерді алып, мына CapCut дегенді алып тастаймыз, соңында керек жоқ, удалит. Және де бізге енді музыка керек болады, білесіздер. Ол үшін YouTube-тың творческий студиясына барып, сол жақтағы астында фонотека дегенді барып, осы жерден біз тегін видеоны жүктейміз. Гелиум дегенді оң жағындағын басып, скачка жасап алдым. Және осы компьютеріма жүктеп алғаннан кейін оны Телеграмға лақтырдым. Телеграмға лақтырып қойдым. Міне өзімнің осы Телеграмнан мен қайтадан өзімнің CapCut'тан ашып, оң жақтағы стрелканы басып, одан кейін еще-ны басамыз, 3 кнопка, ол ең астында, Lumia Vision'ның үстінде тұр. Сол CapCut'ты таңдап, импорт аудио қыламыз. Осы жерде біздер дауыспен нені сәйкес қылып, фондағы музыканы қойып жатырмыз. Міне қазір результатын көретін боласыздар. Фондағы музыканы, жаңағы соңғы жүктеп алған музыканы 10%-ға қойдым. Міне где-то 10%-ға дауыс нормально шығып тұрады. Фонда музыка ағылшын тілінде сөйлеп тұрады. Бізге осы видеоны жасап YouTube-ға салсақ, бізде уже просмотр шортста бола бастайды. Өйстіп кез келген видеоларды жасай беретін боласыздар. Енді музыкасын енді 28 секундтан алып тастап жатырмын. Жалпы CapCut қолданған адамдар біледі мына жерде. Осы CapCut'ты қолдана отырып, ағылшынша білмесек те осындай видеоны жасасақ болады. Міне көргендеріңіздей, қазір видеоның нәтижесін көретін боласыздар. Оң жақтағы жоғарыға қарап тұрған стрелканы басып, видеомызды сохранить ете аламыз. Сіздер енді 1080p деп тұр, соны басып тұрып, қалаған сапаларыңызды көрсеңіздер болады. Мысалы, 1080-ді қойғандарыңыз дұрыс, әрине жақсы сапа болады. Енді 1080-ді қоясыздар, үстінен басып, міне 1080 осы қалпында тұра берсін. Енді жоғарыда тұрған, аспан қарап тұрған стрелканы басамыз, әне мен бастым да, міне экспорт болды. Біздің видеомыз дайын болды. Бар жоғы небәрі 5 минуттың ішінде видеомыз дайын. Видеоның результатын көрем десеңіздер, міне. Picture standing at the edge of a serene lake, where your voice carries across the water and rebounds. Just like that, our actions and words create ripples in the vast sea of life. If we sow seeds of negativity, the ripples become waves of turmoil. But if we plant seeds of positivity, the waves return as a gentle tide of joy. Remember, the world is our ocean, echoing the echoes we choose to make. Видео қалай екен, ұнады ма сіздерге? Егер ұнап жатса, лайк басып, комментария жазып, түсінбей жатқан нәрселеріңіз болса комментарияға жазыңыздар. Барлығын түсінікті қылып қойдым сіздерге. Ары қарай тек YouTube-пен жұмыс жасайсыздар. Енді ол YouTube-пен жұмыс жасау қатты қиын емес. Бастапқы нәрсе, самый қиын нәрсе, мен үнемі айтатын едім, контент жасау деп. Ал сіздерге контентті қалай тегін, даже озвучка жасауды да үйретіп қойдым. Сіздер соны қолданып, қайта-қайта контент жасап, содан кейін сіздер өз ақшаларыңызды, табыстарыңызды жасай бастайсыздар. Сіздермен бірге болған Асқар, арнаға жазылып, лайк басып, подписка жасап, комментария жазып кетіңіздер, бөлісіңіздер обязательно. Мен алдағы уақытта біраз видеоларды шығаратын боламын, осындай пайдалы видеолар. Бақша достар, осы видеоның астында WhatsApp чат бар. Сол чатқа кіріп, тіркеле отырыңыздар, сондағы YouTube-тың жаңалықтарын және де видеоларды бірінші болып, бір-біріңізбен, яғни байланысып, сұрақтар болса жекеге жазып қойсаңыздар болады. WhatsApp чатқа кіріп кетіңіздер обязательно. Ол жерде сообщество бар. Ал мына видеоны қараңыздар, өте керемет видео, дәл осы сияқты. Сау болыңыздар.